Балы қараушылар, бүгін 42 айының басында яңы оқу елі басылана яқын алдында біз сізге Ноғай районының білім беру бөлігінің башысы Гүлнара Мұратбиевна Еслемесованы кеңесуді тыңламаға шақырамыз. Гүлнара Мұратбиевна, бек қиын болды бұйылғы ел. Оқытушыларға да, балаларға да, ата-аналарға да. Ама қайтып сіз со вақытты өттіңіз. Не затқа үйрендіңіз сосы заманың ішінде? Бір әлемет қиын ел болды бейіл. Марттан 17-сінен баслап балар үйді. Оларды біз дистанционный обучениеге көшірдік. Қиын болды оқытушыларға да, ата-аналарға да, балаларға да. Ну, зат болса да бір бек сағынамыз келек елді. Бек сағынамыз. Балаларда учителарды сағынған, учителарда оқытушыларда балаларды сағынған. Көтерісті школға келгісі келеді. Сонан деп қарап келемізді, оқытушыларда қолынан кегенді келменді еттілер, балалар үшін бек шалыстылар. Со дистанцион обучение бір бек қиынны болды басында. Сонда қайтсетті, сонаға уже келістік. Со келек елді созатлар болмасын деп тілейміз, потому что неге десең, ну, ауыр сәрівну. Баламан оқытушының арасында бір болса да бір сөз бар, қайым білейм, бір-біріне ор, қайым юық боладылар, не етеділер. Заттың дистанционный обучениеді не заменит, конечно, балалардың напрямой общение с учителем, живой общение бір затты никогда не заменит. Сонан надеяться етеміз. Школардың елерді сырлап, ақ-құйып, әзірлегеміз салай, аладан болып келік бізде білемін. Екі школымызда бір затын ауырыу елменемен бір разына қиқиынық болды. Онында мұны Еркен Юрт ауылын мектепін ұжы затын төвесін көтереділер. Са дегенде көтереклер алық айтса. Бірінші сентябрге сүйініп келік бізде білемін. Ну, қайта айтайым, балаларымызды көлем бейіл, Аллаға шүкір. Уже 2000-ға юқлятырмыз, 1980 баламыз бар, енді бар 20 баламыз болса, 2000-ға юқлақпыз. Садиклерді баланы сағына сөйді, онда бір 800-ге келеді ақыртын. Сонан айтым келеді, сау осын, біздің республикадың иконы, Рашид Борис Пейч, помыш ететаны сөйлем өзің, район главасы, Мұрат Азаматович. Суық ярдам айтып тұрады біздің школларға, непосредственный опекай тұрамыз, сау осын, ярдам асқанына мұна қиындық болды, навыру елесіп, яңғыр яуып нетіп, созымында да қоластылар, сау осын. Қайтып болса да, қиын болса да, сіздің выпускниклеріңіз бұл бек жоғары балаларды көрсеттілер. Мұны әлі түрлі жерлерге оқуға да түскен болырлар. Мұны кімді айрым белгілер едіңіз, сосын мұны оқуды құтылғандарды, емін белгілі болған болар, кім қайырге түскен оқыма. Балаларға қиын болды. Неге десеңіз, бір-екі бала учитылымын отырып, Тегеран аңлайды, адеп дистанцион нейман тегеран бір. Қиын болды айылда, ну, ару балаларымызда бар, стобальнигіміз бар, икон қалқалың мектебінен Туркменова, стобалов химиядан алды, онаға да бек разымыз. Саулай отличниклеріміз, аттестат с отличием алғандар подтвердит еттілер, 8 бала еділер ор районда, саулайларда ару-ару ерлерге оқуға түскенлер. Россиядың икон азатларына, құратларына деп айтты. Енді мына басланыатыр яңы оқу елі. Неғадыр бала мына басланғыш класларға санылары өсет деп айттыңыз. Қайтып келетілер, ата-аналары ма, нелер ма, мына күндерде бір құлық етілген қайтып әзірлейділер балаларды. Ну, балаларды әзірлейміз екі, ну, на два варианта айтайым. Болақ десе, линейкалар етек біз, пака, ну, айтақ боларлар, линейка, көтіре икон линейка әтіп әттесеңіз, онаға да әзірміз, деп, в связи надо положениеман болмайды десе, класс пан ақыртын, ну, без внимания бір балатты қалдырақтымыз. Балаларымыз сөйле нулевойда, первыйда 230, нулевойға да сол 200 балаға юқ келеді, алладан болып санымыз қосылады, балаларымызды қосылады. Мені бәрі мектеплерді де ремонтлар оздылар. Қайда мектепке енді икон күш салдыңыз, Еркін Ердалының мектебіне болар? Ашы, оның салой төвісін ашқан еді, ел яңғырда яуып аққан ерлерді бар еді, соны мұны сөйле құтылмаға қаранлар, ну, ярдысын ұжы еткенлер ұжы құтылмаға қаранлар. Мұны первый числосына обязательно құтылақпыз деп айтқанлар, яслар
қараңға шым қол көтерілер, төбесін көтерілер. Оның соң садик тұрады, на очередте орайын садикінде оның төбесі ашылған, оның да етерілер параллеліне туғалық айтса, құтлақ істеп білемін. Ну, бек қиын бұл дашы. Да, ашы мұны тағы дистанционный затқа көшеміз деселер, әзірсіз бе, бәр амалларды бар ма балаларды, мұны біреулерді компьютер ең, біреулерді телефон ең. Олар мұны қайт құлық етес, мұны озған заманда қайт беттіңіз, ем алдыда қайт ойланасыз әтпе. Ну, айтып өзімді бек қиын болды. Негдесіңіз болған сонды әйелер, әлиелер бір телефон 2-3 балаға, о балаларға да внимание вердік, потому что болмаса құр титратларды, титратларман ауыстық, WhatsApp, WhatsApp-ман задание вердік, рабочий титратларман нелермен апша беріп, алып, сөйтіп, бір ерге ауылда беріп, жиып, сөйін дезатлар болды. Дистанционный обучение де азырмыз, деп, азырмыз басында бір қиын еді. Бейл, біз уже озғамыз деп білемен. Ну, салой баларда да, сіз турайтыңыз компьютерді, ноутбукті, не деп, ковады балада йоқ. Ну, каждый семьеде телефон бар. Сөйлік ару телефонлар бар. Сонымен видео, видео сөйлейділер, учителар баларға урок еттіреділер, қарайділер. Но ничего не заменит живого общения. Ну, на бек сақлаймыз, что болмас деп ойланамыз. Ну, на мараз бір салой, бір план не сасан соң салой ақтарды, астысына түсірді. Ну, ойланамын, что бұл ақ деп ару болар салой затымызды. Мұны ертін бізді 1 сентябр оқу елі басланады. Не зат еурар едіңіз? Бізім ата-аналарға да, балаларға да, өзіңіздің оқытушыларыңызға да. Келі атырған яңы оқу еліна саулай коллегаларымға, педагогларға, садиклерді де, школарда юрайман саулықлар болсын. Үйдегілерді өзлерінді вниманием отделет етпей, соларымында өзін балаларында матпасынлар. Ну, балаларыман құлғыт беді терпене им болсын, не Алла ярасуалы. Балаларымызға да тыншылық болсын, аманшылық болсын, бар үйгөде қиындық кірмесін, на маразда кетсін бізден. Со родителерге юрайман, міне балаларын кім етіп көреділерді? Біреу врач, біреу учитель, біреу строитель болып көреді. Со мұрадлары толсын, не Алла. Сау болыңыз, Гүлнара Мұратбиевна, яңы еліңіз, оқу еліңіз, қайырлы болсын сізге.